Жергілікті педагогикалық қызметкерлердің біліктілігін артыру институтының кітапханашылары қорда кітаптарды электрондық жүйеге көшірді. Енді аталған мекемеге тағылымдамадан өтуге келген әрбір мұғалім өзіне қажет әдебиетті санаулы минуттың ішінде тауып ала алады. Жергілікті өрлеу біліктілікті арттыру ұлттық орталығының кітапхана қорында бүгінде 40 мыңға жуық ғылыми әдістемелік оқулық бар. Оның қатары жыл сайын жаңа қазақстандық ресейлік газет журналдармен толығып тұрады. Мұндағы кітапханашылар жұмысымыз жыл санап еселеп артуда. Кейде апта сайын институтқа білімін жетілдіруге келіп жатқан мұғалімдерге дер кезінде қызмет көрсетуге үлгермей жатамыз дейді. Енді бұл мәселе өз шешімін тапқан сыңайлы. Үстіміздегі жылдың наурыз айында мұндай электрондық ортақ жүйе орнатылды. 12 жылдық еңбек өтілі бар ұстаз Әлия Жүсіпова бұл жаңа жүйенің артықшылықтары көп. Бұрынғыдай түрлі кітаптарды ақтарып, біраз әбігерге түспейтін болдық дейді. Бұрын каталогпен біз керекті мәліметтерді іздеп, көп қиналатынбыз, уақытымыз көп кететін, ал енді осы жүйе арқылы біз керек мәліметтерді, ақпаратты өзіміз тауып ала аламыз. Өйткені барша осы кітапханада табылған қордың барлығы сол автоматтық жүйеге енгізілген. Электрондық жүйе арқылы тыңдаушылар ортақ базадан өздері іздеген тақырыптарға қатысты мақала, ғылыми әдістемелік еңбектерді оңай таба алады. Тек қазақ, орыс немесе ағылшын тілдерінде тірек сөзді терсе болғаны кітапхана қорында бар керекті деген әдебиеттер тізімі әп-сәтте шыға келеді. Онда журналдың шыққан жылы, нөмірі, мақаланың авторы, тіпті әдістеменің қай бетте орналасқаны толық көрсетілген. Ол жүйе бүкіл мына электронды кітапханада тұрған 15 компьютердің бәріне орнатылған. Кез келген тыңдаушы сол компьютерге отырып, өзіне қажет ақпаратты аз уақыттың ішінде іздеп тауып ала алады. Егер де сол аталған материал ақпарат бағдарламада көрсетілсе, ол біздің кітапханада бар. Берік Қасен, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.